Шалғайдағы атай. 5 бөлім. Суын үйге жол бойы ойланып әкелген Кәрім, терезеге үңіле қарап, Айсұлуды бір көрді. Ондағы ойы ояу болса, шай қояйын дегені ғой. Айсұлу теледидар қарап жатыр екен сөйтсе. Мына ыстықта бір су әкеле қоямын деп, таңдайым жабысып қалмасы бар ма Айсұлу? Мен шай қояйын, екеуміз отырып ішіп алайық иә деп, жарының жүзіне үңілді. Көзін жыпылықтатып келісе кетті. Аз уақытта ыстық шәугімін алып келіп, шай демдеп отырған Кәрім. Сені ауруханаға бір апарып келуім керек еді. Әрі анау келген тегін дәрілерді де ала келерміз. Таңертеңгісін барайық, мақұл ма, сен де таза ауаға шығып, сергіп қаларсың деп құдды бір жауап берердей, қайталап сұрады. Ертеңіне таңғы астан соң, Кәрім Айсұлуды көтеріп, арбасына отырғызды. Қасы көзі қиылып тұрмаса да, Айсұлудың ботадай көзі әдемі еді. Нұры кетпеген жанары мына серуенге шыққанына қуанып, жымиып қана келеді. Ара-тұра осылай шығып тұратын бұл жұпқа, көше әйелдері бір-бірін түртіп, сөз етіп тұр. Әрқайсысы өз өмірлерін қоя тұрып, бұлар үшін сырттай шешім шығарып күлгенге мәз әйтеуір. Межелі жерге жетіп, аурухана ішіне кірген Кәрім, Айсұлудың арбасын сүйреп, кіретін есіктеріне кіріп, дәрілерін ала шықты. Бұлар жұмыстарын бітіремін дегенше, түс уақыты да болыпты. Ауыл шетіндегі соңғы бір жалғыз үй, бұлардың үйі. Соған дейін манадан бері ілесіп келе жатқан, манаға ауруханадағы ақ халатты келіншекті Кәрім өздерінің соңынан ілесіп келе жатқандай сезді. Орта бойлы, қара торы бұл келіншек жылдан басып тез жүріп ақ келеді. Бұрын бұл келіншекті байқамаған ба, бүгін алғаш көруі. Артқа жалт бұрылып, сәл аялдағандай болған Кәрім, манағы келіншекті өз алдына түсіріп жіберді. Қайда бара жатқанын білгісі келген еді, мұның көршісі болып шықты. Айсұлу, мен қалай байқамағам, Анау бос тұрған үйге көшіп келіпті ғой, жаңа көршілер деді де үйіне қарай кіріп кетті Кәрім. Осы бір уыс қара келіншек, бұлардың өмір арнасын өзгертерін екеуі де сезбегендей. Шалғайдағы атай. 6 бөлім. Бұл ауылға жаңадан қоныс тепкен жан, Қарлығаш есімді дәрігер қыз еді. Алматы қаласында белді оқу орнынан білім алып, сол қалаға жұмысқа орналасқысы келген, хирург мамандығы бойынша. Бірақ, таныс тамыр жайлаған мына заманда, қаладан да жұмыс реті болмай кетті Қарлығашқа, содан бір түнде шешім қабылдап, интернет ақтарып, қай елді мекенге, дәрігер маманы тапшы екенін зерттеп, осы бір ауылды таңдаған еді. Қазіргі жастар ауылға орала бергісі келмейді ғой. Алайда бұл қыз іс жасап, ауыл болсын, қала болсын емдейтін сол бір адам ғой деп, өзді-өзін жұбатып жұмысқа орналасқан беті. Мұнда келгені 3 күн ғана болды. Бір қызығы, Кәрімдермен көрші екен, әрі аурухана емес, осы үйде танысты. Қарлығаш өз аяғымен Кәрімге барып, қанша күн бітей жүрген істеріне көмек қолын созуды сұрады. Әрине, Кәрім келісе кетті. Бірақ бәрін зерделеп, ұшқан құсты қалт жібермей жатқан Айсұлу, Кәрімге келген сұлу, сылқым қызды аса жақтыртпай қалды. Бар ынтасы сода кетет деп ойлап қалды ма, әйтеуір Қарлығаш үйге келген сайын, қас-қабағы шытынап жататынды. Әттең, тілі жоқ демесең, бұл уақытта Кәрімнің миын жеп, айғай шығарып, қызғанышын білдіретін еді ғой. Іші өртеніп, күйініп Қарлығаштың жиі көмек сұрап келетін әдетін, жақтыртпайтынын айтар еді ғой. Шаңырақтарына жан адам аяғы баспайтын еді ғой. Кәрім қанша жұртпен араласқысы келсе де, бұған қырын қарайтындарына алдарына иілгісі келмейтін. Мына қызда бейтаныс болған соң араласып жүр айтпесе бұлда басқалары сынды ат ізін салмай суытары анық. Шалғайдағы атай. 7 бөлім. Білесіздер ме, Кәрімде де, Қарлығашта да басы артық бөтен ой болмаған. Бір-бірлеріне жай ғана адамшылдық қасиетпен, көршілік ілтипаттылықпен ғана араласатын. Бірақ мынау ауылдың адамдары әліптің артын бақпай жатып, күл ғұмырлы Қарлығашты әбден сыбап тастағанды. Ана еркектің үйінен шықпайды, сал болған ауру әйелін Кәрім атай не қылсын, қылмыңдап біреу етегін көтеріп, көлбеңдеп күнде алдында жүрсе, назары жасқа ауған ғой, жас иіс десейші, жас иіс деп, сырттарынан айтпаған әңгімелері қалмаған. Бірақ елге абыройы бар, жаңа келген дәрігер қызға, тіктеп бетіне келіп ешкім айта алмайды. Тек ауыл ішінде Кәрімді көре қалса, ой бұл, қай бетімді шымшиын, өзіне қарамайтын, қатын құмарлығын айтшы, апыра. Деп, сондай арам ойларын дауыстап отырып айта беретін. Ердің жігерін құм қылмаймаймыз ба деп біреуі елең қақпайтын. Айтарым сол, ешқашан біреудің басындағы өмірін сөз етпеңіз.
Білмейсіз ба, үндемеңі із. Сырттан көріп әңгіме пішу ең жеңіл жұмыс қой. Осындай сарғайған сағынышпен, арадағы түсініспеушілікпен арада ай өтті. Қарлығаш жұмысына орнығып, ауылға да бой төсей бастағанда тікелей Айсұлуға келе бастады. Оның денсаулығымен тікелей жұмыс жасап жатыр. Әйтеуір, оң ниетін көрген Айсұлу, енді Қарлығашты Кәрімнен ары іздейтін болды. Айсұлуды бар білетінімен зерттеп, жұмыс жасап бастады. Алар сынды ат, шалғайдағы атай. 8 бөлім. Қарлығаштың ниеті ақ, көңілі сондай таза жан. Оны мына ауылдың өсегі де ренжіте қоймады. Ең бастысы ниетімді Алла көріп тұр дейтінде жүре беретін. Жандағы әріптестеріне болатын болмайтынды көңілге ала берсеңдер, қалай өмір сүресіңден деп таңданып күліп, оларға мотивацияда болатын. Тіпті өзі жұмыс жасайтын аурухана басшысы да талай рет ескерткен еді. Бұл ісінен түк шықпайтынын, бекерге ол әйелге үміт беріп жүрсің дейтін. Алайда Қарлығаш тоқтап қалмады. Әріптестерде сал болып жатқанына 20 жылдан асты, ол емделмейді, неге жасап жүрсің деп райынан қайтармақта болғанды. Сонда да алған бетінен қайтпайтын. Өзі таңертең жұмысына ерте кетеді. Содан алдын жарты сағатқа Айсұлуға келіп, таңғы жаттығуларын жасатып, өзі қалтасынан шығарып, қымбат витаминдер алып келеді. Уақытлы соларды беріп кетеді. Түстенуге шыққанда ел ас ішіп отырса, Қарлығаш тіке Айсұлуға тартатын. Тағы да үздіксіз қараушы бола беретін. Сонда ол Кәрімнен не Қарлығаштан бір нәрсе дәметіп жасамаған. Жай ғана адамшылдық қасиетпен қос ғашықты қайта табыстырсам дейтін ең бірінші. Сонан соң өзінің әдісімен ем-доп жасап, содан нәтиже шығарына сенетін. Әрекет етсең берекесін мен үйрем деген Алла тағалада, міне, тұп-тура 1,5 жылдан соң Айсұлу тілге келді. Емі оң нәтиже берген ғой. Ең алғаш шыққан сөзі Қарлығаш болды. Құдды бір жаңа тілге келген сәбидей, қатты қуанды. Өз аузымен Қарлығашқа рахметін жаудырды. Онан соң көп өтпей-ақ 20 жыл төсекке таңылған Айсұлу балаша тәй-тәй басты. Аяққа тұрды. Мына қуанышты көріп, Кәрімде бір жасарғандай болды. Қуаныштан жылап жіберіп, Қарлығашты қалай құшақтап алғанда байқамай қалды. Айсұлу болса, міне өз алдына мәз. Күллі ауыл шулады. Қарлығашты көрген жерде қарт кісілер көзіне жас алып та алғысын жаудырды. Арада сырғып күндер мен айлар өте берді. Айсұлу аяққа тұрғалы, бұл шалғайдағы жалғыз үймен арпыласушылар көбейді. Тілге келіп, өзіне не болғанын айтқанда, бүкіл ауыл тұрғындары іштей Кәрімнен кешірім сұрады. Сонша жыл қалай төзіп жүрдің, қаралауға деп бетпе-бет келіп кешірім сұрағандар да болды. Өзі қатарлылар ортасына алып қосты. Достары пайда болды. Шалғайдағы атай. 9 бөлім. Кедейдің де құдайы бар демей ме, атам қазақ. Міне, қаншама жыл төсекке таңылып, мүгедектің күйін кешкен Айсұлу, сал адамдардың қатарын азайтты. Қарлығаштың жеңісін күллі аурухана дәрігерлері сөз етті. Тіпті мына ауылдан бөлек оны жұмысқа алушылар қатары көбейді. Негізі рас, атағың айды жарса, сені сыйлаушылар көбейетіні. Әйтпесе, бұрындары Қарлығаштың шықпаған тауы, баспаған жері қалмаған еді ғой. Табаннан тозып, қанша есікті қақты десеңші. Білдей бір жоғары оқу орнын пәлен жыл оқып бітірсе де, амал жоқ, ешкім жұмысқа ала қоймады. Ұсынарға ақшасы сенерге танысы болмаған соң, осы дәрігерлері тапшы ауылға келген болатын. Ал енді міне, сал ауруды емдеп жазыпты дегенін Бұқара өкілдері жарыса жазғанда, жұмысқа алмағандарына өкінді. Басыңнан алтын құямын десе де, Қарлығаш райынан қайтпады. Көгерген жерім осы деп, ауылда қалып қойды. Ал Айсұлуға келсек, ат басын қалаға бұрып төркініне кетті. Әке-шешемнің хәлін білейін, хабарымды айтайын деп кеткен болатын. Түскі шайды ішіп отырған әке-шешесі тосыннан кіріп келген қыздарын көріп, жүректері жарылардай қуанды. Содан не керек, кешірімін сұрады қыздарынан. Солай ата-ана мен бала қайта қауышты. Осылайша Айсұлу ауылға Кәрімнің қасына қайта келді. Екеуі жаңа ғашықтардай, әңгімелері таусылмай оны мұны айтып, күбірлеп қуанып жүр. Бірақ та соңғы кезде Айсұлудың мінезі өзгеріп кеткендей. Қалаға ата-анасына апта сайын барғыш болып кетті. Жұмсақ жүректі Кәрімде бұған қарсы бола қоймады. 20 жылда өзіне енді келген жарын ренжітіп алмайын дейтін. Ал бірақ бұл сәтте Айсұлу расымен де өзгерген болатын.
Шешесінің сөзіме, әлде өзіме Кәрімге деген ойы өзгергендей. Баяғы алып ұшқан махаббаттың ұшқыны да бойында қалмапты. Сол үшін де жиі қалаға қашып кетіп жүр. Бұған ата-анасы қуанбаса қарсы бола қойған жоқ. Екі ортада жүріп, бір күні Айсұлу ауылға қайтар мезетте мінген таксистке ғашық болып қалды. Шалғайдағы Атай. 10 бөлім. Солайша Айсұлудың қалаға баруы үдей берді. Әр барғанда манағы таксисті шақыратын болды. Әйелден қулық артылған ба? Қу түлкідей болған Айсұлу, есі кете ғашық болған таксистін өзіне ғашық ете бастады. Ең сорақсы өзін бойдақ етіп көрсетті. Әдетте, басқа отбасыларда күйеуі көзге шөп салып жатса, бұларда керісінше әйелі болды. Иә, Айсұлуды соншама жыл төсекке таңылғанда қараған әке-шешесі емес, осы Кәрім емес пе еді? Оған қалай ғана опасыздық жасауға болады? Кәрім болса, өзі жаңа ғана есін жиып, өзіне келіп жатыр ғой, жаңа туған сәбидей болып жүр ғой деп барынша түсінуге тырысып бағып жүр. Тіпті бұл некеден балада күтіп жүріштей. Айсұлу әлгі таксистіне Кәрімді ағам деп таныстырып та қойыпты. Ең сорақсы, ол таксисте отбасылы еді. Тәп-тәтті үйіп тұрған отбасыны ылғида өз дегенін жасап үйренген Айсұлу бұза бастады. Қылмыңдаған қылығымен біреу алдына иіліп тұрса, қай еркегіңнің болса басы кетері ақиқат қой. Қыс мезгілі болатын. Кәрімнің ауыл тұрғындарымен ара қатынасы түзеліп, әкімшілікке күзетші болып орналасқан. Үйі мен екі ортада жүреді әйтеуір. Айсұлуды ауыр көтермесін деп, отының бәрін дайындап, тіптен өзі жағып қояды. Соңғы кездері Айсұлуға перзент жайлы сөз көп қозғап, қалаға барайық екеуміз, бір қаралайық, бірге емделейік деп жүргенді. Мұнысына Айсұлу түрлі сылтау айтып қашқақтап жүр. Үйленгендеріне 20 жыл болса да, ара қатынастары жас жұбайлардікіндей тура. Кәрімнің ыстығы басылмай жүр. Әдеттегідей жұмыстан үйіне асығып келе жатқан Кәрімнің ішкі түйсігі ештеңе сезе қоймады. Бүгін Кәрім күзетшілік кезекшілігінде еді, түнгі ауысымда болатын. Кешкі уаққа үйіне барып, тамағын ішіп, жұмысына қайта кеткенді. Жолдасын ерекше махаббатпен шығарып салған Айсұлу оның түн айналып қайта келерін білмеді. Қою қара түн болса да, жерге төселген әппақ қар, айналаны жап-жарық етіп тұр. Кәріммен таласа жүріп келе жатқан ай, көкте тұрса да Кәрімнен қалыс қалар емес. Өзінің сәулесін жер бетіне төккенде, құдды бір айнала асылтастарға көмкерілгендей жалт-жұлт етеді. Жұмыста бәрі тыныш болған соң, әппақ жарымды барып көре қайтайын деп үйіне асығып барады. Үйіне қуана келіп, ілінбеген есігін ашып ішке кірді. Неге есікті кілттеп жатпаған, қорқып қалады ғой деген Кәрім аяғын шеше берісте, әлде бір бөтен ер кісінің аяқ киімін көрді. Жүрегі зу ете қалды. Десе де Айсұлуды жамандыққа қимай, келген әкесі болар деп топшалап келеді. Жатын бөлмеге дереу аяқ басқан ол, бір орында қақшиып тұрып қалды. Көздері шарасынан шыға жаздап тұр. Бөгде еркек астында, еркелей жатқан Айсұлуды көргенде аспан айналып жерге түскендей болды. Шалғайдағы Атай. 11 бөлім. Айсұлу үшін бар өмірін сарп еткен Кәрімнің өзегін ашы өкініш шарпып өтті. Қалайша? Деген жауапсыз сауалы, көкейін тесіп көздерінен қан аралас жас шығаруда. Менің кесірімнен мүгедек атанды деп, төсек тартқан жанға бір мәрте қол тигізбеген. Кәрім, сен неткен адал жан едің. Жылдар бойына жамбасына жара салмай күткенімде көрерім осы ма еді. Аққу тағдыр деп айғайлағанда қақ айырылмаған жүрек қалмайды ау. Есікті жұдырығымен бір түйген Кәрімді төсектегі екеу байқады. Жан ұшырып ұшып тұрған Айсұлу сасқалақтап тұр, жалаңаш денесін бүркеп жатыр. Бұл қай қылығың сенің, Айсұлу? 20 жыл астыңа дейін жуып, сенің сауығуың үшін барымды салғаным менің кінәм ба? Сені күтейін ғой, енді бақытты боламыз ба дегенде, маған опасыздық жасауға қалай дәтің барды деп Кәрім есікке сүйене еңірей жылады. Бұл уақытта таксист жігіт, братан айып етпе, сенің жарың екенін білмедім. Маған бойдақпын деген соң барып, рас айтамын деп күмілжіп қалды. Жас тамған жанарлар қып-қызыл болып кетіпті. Дереу орнынан тұрып, Айсұлуға жақындап тұрып, жұдырығымен бір ұрды. Бар ғұмырым семен өткеніне бұған дейін еш өкінбеген едім, ал қазір көзіме көрінбей жоғал деп үйден қуып шықты. Әйтеуір үстін жауып үлгерген Айсұлу көңілдесіне қалаға апар деп еді. Жоғалшы арсыз, шайтанның жетегіне еріп, мен де күнәһар болдым ғой деп көлігіне отырып Айсұлуға қарамастан кетіп қалды.
Ауыл сыртынан әйтеуір такси тауып, қалаға тайып тұрды Айсұлу, жүзінде тіптен өкініштің ізі де жоқты. Таңға дейін көз іле алмаған Кәрім сол отырған бойда бір нүктеге қадала қарап отыр. Бозарып таң атқалы қашан? Есік тықылдады. Ешкім жауап бермеген соң қарлығаш дыбыстай, Айсұлу деп ішке кірді. Арғы бөлмедегі есік алдында жылап отырған Кәрімді көрді. Бірден Айсұлуға бірдеңе болды деп ойлады. Қолындағы 7 шелпегін ас үйге үстел үстіне қойып, Кәрімнің қасына барды. Жатын бөлмеге көз жүгірткені сол шашылған төсек, іш киімдер жатыр. Ұялып тез басып сыртқа шыққалы тұрғанда Кәрім оны тоқтатты. Ас үйге барып, не болғанын бастан аяқ айтып берді Қарлығашқа. Қарлығаш болса айтарға сөз таппай, жағасын ұстап қалды. Ауылда сөз жатсын ба, түндегі Айсұлудың жүрісін көргендер алып қашпа әңгімелерін үдете түсті. Шалғайдағы атай. Содан не керек, жаман хабар жерде жатпас, Айсұлудың опасыздығын күллі ауыл естіді. Қасиетсіз екен деп, әр бұрышта отырған ауыл әйелдері беттерін шымшып, айтқан үстіне айта түсті. Бұл оқиға көпке дейін ауылды дүрліктірді. Айсұлу болса қалаға келген соң тіптен ат ізін суытты. Сотқа арыз жазып, бірден ажырасты. Ортадағы дүниені үйді, бөліске салмақ болғандарында әке-шешесін тоқтатқан Айсұлу болды. Кінә менен, оны қоя беріңіздер. Талай жыл маған қараған еңбегінің өтеуі болсыншы, тиіспеңіздер оған деді. Әрине, әке-шешесі қуана келісті. Жалғыз қыздарының жандарында қалатынына қуанып жүр. Ал бұл уақытта Кәрімді Қарлығаш едәуір жұбатып жүрген еді. Қарап тұрсаң, Қарлығаш жап-жақсы қыз. Кәрімнің сезімі болмаса да, Қарлығашқа үйленуге ұсыныс тастады. Қарлығаш қабыл алып, той басталып кетті. Қарлығаштың әке-шешесі екеуіне ақ баталарын беріп, Кәрімді ұлдарындай сыйлап, төрге шығарып күтті. Бұрынғы қайын жұртынан мұндай құрмет көрмеген Кәрім Қарлығашты күннен күнге жақсы көре түсті. Екеуі сол ауылда Қарлығаштың үйінде қалды. Ал әлгі опасыздыққа куә болған үйін сатып, Қарлығаш Кәрімді оқу орнына түсірді. Екеуі қазір қалада. Осы жасқа келгеніне, оқып жүргеніне ұялса да, оны жетелеп қолдап жүрген Қарлығаш болды. Арада көп жылдар өтіп, Кәрім тіс дәрігері мамандығын бітіріп шықты. Бір қызығы, екеуінің орталарында ұрыс туындаса, бірі басыла қалады. Ауылдарына қайта келіп, екеуі де ауруханаға жұмыстарына орналасты. Ауыл тұрғындары тістері ауырса қала аралап, сандалып кететін еді. Кәрімнің білікті маман болып келгеніне алғаш болып ауыл тұрғындары қуанды. Бір жағынан олар таңданыстарында іште сақтап қала алмады. Апырай, Кәрім осыншама жасарып кеткенбісің, өзің сымбаты келіскен жігіт-ақ екенсің ғой деп қуанып та қалды. Қазір екеуі бақытты отбасы. Тіптен жақын күндері балалы болмақ. Ал Айсұлу болса қаланың түнгі көбелегіне айналып кеткелі біраз болды. Ол енді ғана нардай азаматтан айырылғанына өкініп жүр.